Gülbay Yenimay. Ya girdim Ali Han. Sağınıştan sağınganan girdim. Yenimay, köngülün sınıp koy, ne bol sağan? Toyun kuttu bolsun. Balaların da toyu uzağınan bolsun. Estimesin, anne bir kazaktın balası. Yer buldu, jer buldu. Küsemiz Ali Han jasasın dep, at şaptırıp, toy toylap jatır. Tındaşı anne. Yenimay, küsemimiz Ali Han deymisin? Ya, osının bari ötürüp be. Kuanatın kının emes be Ali Han. Köngülü kuanğan men kütük basım. Tüsünemisin Yenimay? Tüsünemin. Men senin jürek kalauın emes be dim. Jürek kalauı dal osıl kuanış. Yenimay, men senin ınıñdı sağındım. Men senin ınıñdı sağındım, ansalşı Yenimay. Dır-dırı şapkan başısı, jolkının şabısı jaman degen. Tuğra bir orğa kulaytınday Ali Han. Yenimay, jılkı minez elimes bizde. Kanımızğa varğa qarşı çıqpay. Sözü, basma sözü bizden kütpey. Ake, ake, какой ты молодец, анашым, қарашы. Я, қызым ай, әкеңе рахмет. Бүгін бізде үй де бар, күй де бар, бәрі де болар. Солай емес пәлеке. Е, балам, мен осы өмірге сен салғанап, баспа төк байлық үшін келдім бе? 6 milyon kazaktın nesilmesin kese menin kim bolğanım? Khan khanlığı, khanlığım kaysa, el biligi toqsar zamanda, aram tamaktar sülüpli sorgan, kalkınan ne gayır, ne ömür? Aki, al biz şi. Kısam tüzün şi mene. Ali Han, biz osılay köşe bezip, dala bezip, üysüz küysüz jüremiz ba? Bir mezgil kızımdı oylasanşı, bular da öz altına üy bol demes ba? Ali Han, kızımdan basqa kimin bar senin? Lena! O zaman kelmeske getti. Endigi tör törenigi emes. Endigi. 6 milyon kazaktın nesilesin kesim, menin kim bolğan? Tırı jürsem, karzın ödermin. Aki, kişir, endi kaytalanbaydı. Kazan, tüsünşi. Kalıq altında kaşanda patşa jawapta. Patşa şındıqtı kılasa, nükerleri de şındıqtı aytar. Ötürükti kılasa, ötürükti aytar. Kızım sen beni tüsünşi. Ceyza, sınavı deyilene, seni ötürsün de. Kay eke öz balasın zaman boğanı dalaydı. Erten zaman zörüp, bəri öz oruna keledi. Bəri de boladı. Eleke öz basın emes, en kapını oyla o sözden tar. Tek sen şirendi. Ahmet, sen buna akşağa ye bol. Ertek, Mäskeuge jol jüremiz. Leninnin özü gelip tırmanda, memleketimizde okurmasa, çek aramızdan bulmaydı. Kasına közü aşıp. Alım, kan yerine kırtı yer. Jigitter, ben senderge senem, yaqqana sattılık. Aytqanız boladı Aliger. Thank you.
Алаш үкіметінің премьер-министрі. Буржуазиясыл бақыттағы патшалы ресейдің бас мүшесі Әлихан Бөкейхан. Солай ма, Әлихан Бөкейханов? Шыңғысханның ұрпағы және масондық ұйымның бас қайраткері Кадеттер партиясының мүшесі. Ондай азаматтарды неге қатарымызға тартпасқа? Оқыған, дайын, білікті маман. Жолда Сталин, кеңес үкіметіне біз сияқты кеңесетін өз адамдар тұру керек. Қалай? Кедейлердің өз көтерме өздеріне. Сенің? Әлихан Бөкейханов ел арасында беделі зор ұлт көсемі. Дегенмен не ойын бар өзіңіз? Жолда Сталин, Әлихан Бөкейхановты Ресейге шақырып, Мәскеуде ұстау керек. Себеп? Оларды ел арасында жібермеу керек. Жолда Сталин, сіз өзіңіз тыңдап көріңіз Әлиханның баяндамасын. Сонан соң өзіңіз көріп аласыз. Тыңдасам, тыңдай. Құрметті бауырлар, туғандар, қазақ елінің туы көтеріліп, ел болған күні құтты болсын. Алдымен айтарым, бір тұтас ел болғанда екіге жарылмайық. Біздің ендігі астанамыз Орынбор, шекарамыз Астраханнан бастап Тобыл, есімдің саласы Ертістің өңірі. Бұған жауапты Ахмет Байтұрсынов. Әлімхан Ермеков, екінші басты мәселе қашанда жер. Мемлекет жері қашанда халықтыкі? Жер иесі қазақ, жер сатылмай. Жер саудаға түскен күні қазақ елі жер бетінен жоғалады. Ұлт боламын десең, мемлекет құраймын десең, осыны біл. Бұған жауапты Досмұхамбетов Сұлтанбеков. Үшінші мәселе дін. Әдеп ғұрпын сан ғасырлар бойы қалыптасқан әдеп ғұрпымызды сақтап, дінімізге беріп болайық. Бұған жауапты Мұхамеджан Тынышбаев. Төртінші басты мәселе дін. Тілі дамымаған елдің ертеңінде болашағы да жоқ. Ана тілі, ұлт тілі. Болашақ бұл қыздарымыздың бесігіні. Құрметті бауырларым, ана тілімізде туып, ана тілімізде өмір сүріп, ана тілімізде өле білейік. Бұған жауапты Ахмет Байтұрсынов, Омар Жұмабаев. Бесіншіден, ұстар ұстанымын оқу білім. Сауатымызды ашып, білімге құлаш ұрмасақ, құлдық санадан құтылмаймыз. Осыған орай, Оян Қазақты айтқан Міржақов, әріден ой салған Абай мен Ыбырайды ұмытпайық. Бұл салада жауапты Смағұл Солбанқасов. Ең соңғы айтарым, әр қазақтың өз қазағым туған бауырым, жанымдай жалғызым деген. Жергілікке бөлінсек жерден, рудан бөлінсек жатқа жем болып, ұстағанның аузында тістегеннің, ұстағанның қолында тістегеннің аузында кетерміз. Құрметті бауырлар, енді ойланбасақ, Алтай мен Атыраудан да айырыламыз. Жолдас Ленин, қазақ елі Ресеймен мәңгі көрші достықта, қазақ елінің сан мың ғасырланған мекен деген өз жерін өзіне беріп, ұлттық конституциялық заңымен туын елтаңбасын мойындап қол қойдыңыз. Сол үшін тұңғыш мемлекет басшысы, қазақ елінің рахмет айтушы Әлімхан Нұрмұхамбетұлы Бөкейханов. Ойларың мағыналы. Айтқаны дұрыс болғанмен ойы бөлек, Жолдас Сталин. Өзімнің не ойым бар? Әлихан Бөкейхан қан тұқымы. Айтып жатқаны дұрыс болғанымен оның жоспары басқа, ұлтшылдық көзқараста.
Han tuğumunun, han balasının öksigeni kaşanda kalmamız ki. Keşege kengis ağızını biles, Resi'ye karşı şapkan. Onda sonun tuğumu, öksigeni atakek. Değilmen, kazakka başçı bolatın kazak gel. Bu ok sayasadı. Şolda Stalin. Biz kurban komünistik boğan var. Siz kurban komünistik boğan var. Basta prinsipi kalıplar dostu demiş mi? Orıs, kazak deyip koyup jatkan olmaz. Degen men oylanay. Aytayın degenim, Şolda Stalin. Kazak kalka özgeni özge görmeydi. Degen men төрде өзгеге берип өздер босага да ұстағандарын қызық екен. Жолдастар, қазақ халқы кең пейілді, қонақжай халық. Әлемдегі саясаттан ең қауіптісі бұл ұлт саясаты. Елді басқарамын десең осы. Ал Бөкей ханов қазақтың көк жалы. Ол қасқыр, қасқыр қашанда қауіпті. Жолдастай, ондай қасқыр мінезді бізде білеміз. Бізде де бар. Егер сенсеңіз, сеніміңізден шығамыз. Әзірше Қазақстанға әлби жан келді. Ол сенімді. Ескі дос. Ал сенің міндетің Бөкей хан қасында бол. Жолдастай, бос. Шартымыз бойынша келіп тұрған Николай Ежов. Кір. Бөкей хановты білемісің? Әлекеңді бүкіл Ресей билігі жақсы біледі. Оқыған мықты, кемеңгер адам. Сен арасында өстің. Қазақ тілін білесің. Күйеу баласы Сәдуақас Смағұл жақсы сыйласың. Тіптен жақсы. Әлихан Бөкейханов менің алдымды орап, жолдас Ленинге Қазақстанның картасын бекіттіріп алыпты. Астанасы Орынбор, бабалары мекендеген жерді асты үстіне түгел байлығын қамтыған. Нағыз қасқыр. Ал енді жолдас Ленин қол қойған құжатқа қол қойып бекіткеннен басқа шарам жоқ. Бекітілсін. Кетуге рұқсат етіңіз. Рұқсат. Шақыртуыңыз бойынша, Бөкей хан. Кірсін. Соңғы қасірет, соны ұмытпағаныңыз жүр. Менің білуімше, Ресей империясында қаншама
ұлттар мен ұлыстар бар, солардың сонда тілі не болмақ? Жұлдыз Бөкейханым, ол енді сіз шешетін шаруа емес. Тілден де айырылады. Сіздің өтініп саясаткер ретінде өтініп сұрарым. Әр елдің елін бермесеңіз де тілін сақтаңыз. Сіздің анаңыз бар шығар. Ең болмаса анаңыздың тілін сақтаңыз. Тілінен айырылған ел құлдан да төмен деңгейі. Сондықтан сізге берер ақылым, тілді сақтаңыз. Сіздің маған қояр сұрағыңыз болмаса, менің де сізге берер жауабым жоқ. Пенденің досынан дұшпаны басқа. Ерік жігеріңді сақта. Әне, сенің кесіріңнен 2 миллион қазақ қырылды. Кім айтты, қазақты басқарар қазақ жоқ деп. Өз қазағыңның ауылының қасынан қорқау басқырдай боп, апан қазғанын қашан қояды. Ертеңгінің төріне өту үшін бүгінгі
Қазақ болғалы ешкімге тәуелді болған емес. Болмайды да. Сен осыны біл. Жылама қызым.
Sen Bökü Kanıp'tı kızısın. Tey köz jasında. Thank you.